IBF тұжырымы бойынша әлем чемпионы атағын сарапқа салады. 12 раундтық айқасқа барлығы да сақадай сай. Тура бір жыл орын соңғы жекпе-жегін өткізген Жәнібек Әлімханұлы қос боксшымен таныстырып кетті. Қазір IBF ережесі айтылады. The World Championship fight 12 rounds. Obey the rule. Watch my message. Show you a clean fight. Touch gloves. Қатты бір айырмашылық жоқ. Әрине 4 бірдей ұжымның Жәнібек Әлімханұлы жақсы зерттеп біліп алған. Сондықтан қазір бірі қашықтықтан, бірі орта қашықтықтан жұдырықтасудың амалын іздейтін болады. Жинақы әзірше алғашқы раунд. Алда уақыт жеткілікті деп айттық. Сондықтан қазір асықпай, ақырын-ақырын байыппен іске кірісетін болады. Бұл титулды жекпе-жек әлем чемпион атағын сарапқа салып жатыр. Сондықтан бұл жерде 7 рет өлшеп, 1 рет кесу керек. Әзірше тек қана джеб. Джеб бұл. Иә, ласт боксқа кірісті. Әнұран шырқап жатқанда көрген болатынбыз. Бұл боксшының жаттықтырушысы желкеден ұстап бірдеңе көрсетіп жатқан. Осыны көрсеткен екен ғой. Осыны көрсеткен екен ғой. Иә, клинчте желкеден ұстап соқ. Второго раунда, напомню, у нас чемпионский поединок, поэтому... О! Попал слева здесь Патрисон. Потрясен Михайлович. Удастся ли удосрочить вот за последние секунды второго раунда? Қосылу керек, бұл жерден жіберуге болмайды. Жақсы мүмкіншілік. Тәлтіреп кетті. Тәлтіреп кетті Михайлович. Қысу керек, бірақ атылуға да болмайды. Салқынғандылық сақтау керек. Әлімханұлы түсініп отыр бұны. Клинштеседі. Клинштеседі Михайлович. О-хо-хо! Кетті, кетті, кетті. Бірақ ашық ұрыстан бас тартып жатқан жоқ. Иә, әрең тұр. Бірақ тұр-тұр әлі аяқта. Тәлтіреп кетті. Осы жерден аяқтау керек. Нокдаун ашады ма? Жоқ. Почему не отсчитывает? Это же чистый нокдаун. Бұл әуесқой бокс емес. Құлау керек. Зесі жерге тию керек. Жамбасы жерге тию керек. Кетеді. Соңғы секундтар. Әлімханұлы қысу керек ары қарай. Қысым көрсету керек. Қайдасың? Сөйле дейді. Сөйле. Қайда? Өлтіремін деп едің ғой мені. Қайда дейді? Нокдаун. Есеп ашты. Тұрмайды, тұрмайды. Все, это все, кажется. Тұрмайды, тұрса да оңбайды, Михайлович. 6, 7, 8, 9. Тоқтату керек, рингтің көмегінсіз тұра алмай тұр. Что? Соңғы секунд, соңғы секунд. Нет, раунд закончился. Конечно же, боевой. Сначала поединка. I'm okay деді, бірақ мүлде окей емес екенін көздерінен ақ көріп тұрмыз. Ой, қалай кетті. Аузына келген оттаған боксшының бұлай жазасын алған қарау қан. Иә, аяқта бұрынғыда ширақ емес, қазір қараңыз. Тіпті жасырмай бір соққы әйтеуір бірдеңе болсын деп лақтыра салады да жақындап ұстап алады. Желкейден ұстайды байқасаңыздар. Жаттықтырушысы жекпе-жек басталмай жатып дәл осыны көрсеткен болатын. Желкейден ұстап тарта бердіңіз. Ол боксшыны жалпы шаршатады. Міне, жақсы комбинация, қысқа соққылардан тұрады. Енді тізгін біздің қолымызда. Жәнібек ұтып келе жатыр, бұны мойындайық. Бірақ төрешілер мойындай ма? Міне, мәселе айта жатыр. Тамаша. Михайлович бұл жекпе-жек клинчтесу бойынша болса ұтар еді әрине. Бірақ бокс бұл тек қана клинч емес. Бокс бұл әрине ең алдымен таза тиген соққылар, нокдаун, құлату, зақым келтіру. Иә, өте бір қатал естілсе де, қатты естілсе де. Ал бұл жағынан алып қарайтын болсақ, Әлімханұлы алда, дәл тиіп жатқан соққылардың саны да көбірек. Міне, тағы да қайтадан дәл осы көбінесе оң қолмен ұрған соққы бір жартылай бір оверхенд дейміз бе, кейде тіпті боксқа бір тән емес соққылар жасалынып жатады. Енді бұнда ерекшелігі бар бұл боксшының. Құлаштай ұрады, бұрынғы жекпе-жектерінде де көрдік. Құлаштай ұрған кезде ашық қалып жатады. Бірақ Әлімханұлы да қазір тәуекел етпейді ондай кезде. Сақ қимылда дейді. Тамаша, міне осы жерде тоқтата алса болды. Джеб, джеб, тамаша. Екі джеб жеп алды қазір. Михайлович, Әлімханұлы ұстатпау керек. Тым бірнеше қадам артқа басты, көріңіздер ме? Бұл жерде енді не оңға не солға кетсе ғой шіркін. Ұстатпа, иә, артқа 2-3 қадам, 4 қадам жасайсың ба? Мейлі артқа баса берсең қуып жетеді боксшы қалай дегенмен. Әрине,
9 раунд бойы жұдықтасы шығу оңай емес. Бұл чемпиондық деңгей, бұл бокстың ең жоғары деңгейі. Амаша. Өте жақсы. Тағы да міне. Басқақтық сұбылгерді. Байқасаңыздар, рефери қазір Михайловичтың бұрышына барып, жаттықтырушысына да айтты, өз боксшыларының кішкене белсенді болуға шақыр. Тейп шешіліп кеткен екен. Болды жетектейді, бірақ болмайды ақараш. Уақыты туалу керек, уақыты туалу керек. 2 секунд болса да уақыты туалу керек. Боксшы демалып алу үшін барлығын жасау керек. Бұл да әрине қулық. О, міне, міне, міне. Қосу керек тағы да. Ағыл қосып жерсе ғой. Қалмайды, қаншама соқсы жеу атса да қалмайды. Қарсыласын бар. Міне кетті. Құлайды, құлайды. Тоқтат, тоқтат, тоқтат. Тоқтатты рефери. В 9-м раунде. Чемпион болып қала береді. Қазақ стайл. Қазақ стайл. Құрметті қой көрермен. Құтты болсын. Ну что-то отдать, конечно, должное Андрею Михайловичу. Очень долго он простоял, на самом деле, до 9-го раунда. Но, опять-таки, повторюсь, в этой игре все-таки есть уровень. То, в чем хорош именно. Жанибек, левые апперкоты, вытягивает на себя. И ну, здесь и застоялся, конечно же, Михайлович. И просто расстрелял на своей дистанции. Если бы не канат ринга, возможно, он был бы за пределы первый ряд рингсайд. Calls a stop to this contest in favor of your winner by TKO and still undefeated IBF middleweight champion of the world, the new king of Kazakhstan, Kazakhstani Janapachasu Janibek, Kazakhstan. Ринг анонсерді жақсы дайындалған екен бұл бокс кешіне. Жәнібек Әлімханұлы 16-0 11 жекпе-жек мерзімінен бұрын. Кішігірім сұхбат. Бой перевернулся в войну. Я барша жанкүйерлерге осы бір жекпе-жекті келіп тамашалағандарыңызға үлкен рахмет. Мендердегі атмосфераны көріп өте қуаныштымын. Иә, бұл жекпе-жек енді біздің шықпанымызға бір жыл болды. Осыдан үш ай бұрын жаңағы атмена болған жекпе-жек қой. Иә, бұл бізге өте жақсы жағынан болды. Өте жақсы продышать етіп өзімізді келесі жекпе-жекке жақсылап дайындап алдық. First of all, I wanted to thank all my fans here who supported me. As far as the fight, please keep in mind I haven't been fighting in the ring for a year, and last fight it didn't happen, so it was a good experience for me to come back and to shake rust. And a word on Andrei Mikhailovich, your opponent. Жақсы боксер, жақсы командасымен бірге жақсы тактика қойып шыққан. Өзінің өнерін толық көрсет алды, көрдік. Жақсы, болашақта үлкен женістер, жарқын женістер тілейм, және денсаулық тілейм. He's a good boxer, he has a very good team, nice people, and I wanted to wish him a luck. And next, Carlos Adames, Aristandy Lara, a message for those boxers. Yeah, екі қалған маған жинайтын екі титул қалды. Сол қарсыластарды жекпе-жекке шақырғым келеді. Адамыз бен Лара. Егер міне ашықпыз. Жай кез келген договорға, кез келген жекпе-жекке дайынбыз. Міне ашықпыз. Ұсынысты қабылдауға дайынмын. Yes, I do have two titles and the two titles are missing. Any of them, Adames or Lara, I'm ready anytime. Whatever, send me a paper, I'll sign it anytime. Thank you so much and congratulations. That is Janibek Alim Hanala.